халықтың сұранысына қарай осыдан 4 жыл бұрын мұнайлыда балалар ойын алаңына қажетті құрал жабдықтар жасап шығаратын шағын цех ашылды. Себебі сол кездері үй алдындағы балалар алаңқайлары сын көтермейтін күйде еді. Ал қазір есік алдындағы балаларына ата-аналарда алаңсыз. Заман талабына сай салынған ойын алаңдары бүлдіршін өміріне қауіпсіз дейді тұрғындар. Тұрғындардың көңілдерінен шығып жатыр. Сапасы жақсы сияқты енді қазіргі жақта. Өнімдері жақсы, жергілікті өнімді қолдағанымыз жақсы, шетелдік нелерден қарағанда сапасы да жақсы, салып атқан нелер де жақсы, жаңағы ойын алаңдары да. Аталмыш цехта 15 адам жұмыс істейді. Мұнда ойын алаңдарына қажетті жабдықтарды дайындау бірнеше кезеңнен тұрады. Алдымен кез келген пішінді компьютер арқылы арнайы құрылғының көмегімен кесіп алады. Кейін өңдеу жұмыстары жүргізіледі, яғни ағаштар тегістеу, жонудан өтеді. Содан соң темір-терсектен жасалатын қабырғаларын құрастырып, 200 градустағы пешке салады. Соңында барлығы жинақталып, өнім дайын болады. Жалпы Қазақстан бойынша мынандай цехтер, зауыттар өте аз, саусақпен санауға болады, Қазақстан бойынша 3-4 бар шығар. Маңғыстау, тем более мына біздің батыс өңірде де 1-2 бар шығар цех, ішінде тек бізді. Осы Ақтау өңірінде, Атырауда да жоқ, Ақтауда бар бізде. Ойын алаңдары өздері де бір 4-5 жыл сайын жаңартылып тұр. Енді ана вандализм фактілері бар, сындырып кетеді, қиратып кетеді. Біз сол жағынан негізі біздің өңірге біз ыңғайлымыз, біздің цех. Біз жаңартуға әрқашан дайынбыз. Тезірек жаңартып бере аламыз. Кез келген темір терсегі болсын, жаңағы қаптау жақтау нелері болсын, сыртындағы фанералардың бәрін жасап бере аламыз. Бүгінге дейін өндіріс орны 100-ге жуық ауланы толық абаттандырған. Балаларға арналған ойын элементтері мен жаттығу тренажерларын орнатқан. Өндіріске қажетті шикізаттың 90% Маңғыстаудан шығарылады. Бүкіл кәсіпті дамытуға Қазақстанда ешқандай кедергі де жоқ. Өзіңде еңбек етсеңіз, өзіңіздің кез келген кәсібіңізді дамытуға мақсат қойсаңыз болады. Алдымен енді кәсіпке идея керек, идея және өзіңізге сенімділік. Биыл тұрғындар тарапынан жергілікті өнімге деген сұраныс артқан. Мәселен, балалар ойын алаңқайлары еліміздің Түркістан, Атырау сияқты аймақтарында жасақталған. Цех ұжымы алдағы уақытта отандық өнімді шетелге экспорттауды қолға алмақ.